Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бірінші сынып ана тілі. 51-ші сабақ. Сөйлемдегі сөздердің байланысы. Наурыз көже. Бірінші жаттығу. Мәтінді түсініп оқы. Наурыз көже. Наурыз мейрамның басты тағамы наурыз көже. Наурыз көже азықтың 7 түрінен жасалады. Олар бидай, тары, күріш, су, ет, тұз, сүт. 7 түрлі дәмнен жасау халықтық дәстүрден шыққан. Наурыз көже беру дәм түрі дәм татыруды білдіреді. Бұл мәтін, балалар, қазақтың салт дәстүрлері мен әдеп ғұрыптары кітабынан алынған үзінді екен, балалар. Балалар, наурыз мейрамының басты тағамы не? Ол әрине наурыз көже. Наурыз көже неден жасалады? Осы сұрақтарға жауап беріп, өз ойыңмен бөліс. Екінші жаттығу. Көркем жаз. Ұлыс мереке, береке берсін. Және балалар, ұлыс береке берсін деген сөйлем қандай мағына білдіреді? Өз ойыңмен бөлісіп көрші. Үшінші жаттығу. Өлеңдегі шақшадағы әріптің тиістісін қойып, көшіріп жаз. Бүгін жаңа күн келді, яғни к дыбысын қоямыз. Бүкіл әлем гүлденді, яғни г дыбысын қоямыз. Күн мен түн теңелді, ғалам нұрға бөленді. Балалар, өлеңді көркем етіп жазамыз. Тапсырмаларды орындап болсақ, сендерге менің қосымша тапсырмам бар. Ортақ атауды жаз. Бірінші сөйлем, көйлек, жейде, белдемше, шалбар. Бұл сөздердің ортақ атауы не? Ойланып көр. Екінші сөйлем. Қияр, орамжапырақ, сәбіз, қызанақ. Бұларды қалай ортақ атаумен атауға болады? Сендерге бір рет көмектесейін. Бұлар көкөністер. Қалам, сызғыш, сөмке, бояу. Ортақ атауын жаз. Су, ауа, топырақ, от. Ортақ атауын жаз. Тақта, парта, үстел, орындық. Ортақ атауын жаз. Тауық, қаз, үйрек, кептер. Ортақ атауын жаз. Балалар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.